Greenpeace халықаралық экологиялық ұйымы Ресейдің арнайы қызмет мамандары оның Arctic Sunrise кемесімен бортта болған 30 белсендісін ұстаған туралы мәлім етті. Ресми деректерге сай операция Баренцев теңізінде болған. Айта кетсек, 2 күн бұрын ұйым белсенділері Газпром компаниясына тиесілі мұнай платформасын басып алып, бұрғылау жұмыстарына кедергі келтірмек болды. Олардың пікірінше, Ресейдің Арктикада бұрғылау жұмыстарын жүргізу жоспары жергілікті ерекше қоршаған ортаға үлкен қауіп төндіреді. Сондықтан Greenpeace бұл операцияны тоқтатуды талап етіп отыр. Алайда Мәскеу мұндай талапты орынсыз деп санайды.